Еңбек жолын инженер болып бастаған бойжеткен көп замай өзін заң саласында көруді ұйғарады. Құқықтану бойынша білімін жалғастырып, мемлекеттік қызметтегі алғашқы жылдарын Алатау ауданының азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінен бастайды. Елге пайдам тисін деген Жанна Әлімжанқызы бұл салаға өмірінің 25 жылын арнапты. Мемлекеттік қызметтегі жұмыс аса жауапкершілікті қажет етеді. Бұл салада құжаттармен мұқият жұмыс істеу керек. Біз толтыратын құнды құжаттар жай ғана қағаз емес, ол бір адамның өмірі, ғұмырының жалғасы. Ондағы әрбір әріп біз үшін маңызды. Неке қиюы, ажырасу, баланың туу туралы куәлігі, есімді қайта ауыстыру сияқты қызметтерді көрсетеміз. Мемлекеттік қызметкер ең алдымен бұқарамен бейбіт байланыс орната алуы керек, дейді кейіпкер. Ол үшін халық алдында қызмет өз алдына бір міндет болса, ішкі ұжымдағы жұмысты да реттеп отыру үлкен ұқыптылықты талап етеді. Қандай да ауыр, қиын сұрақтармен келіп жатса, сол кісіге жібереміз. Өйткені ол кісі барлық адамды тыңдап, түсініп, қандай да сұрақтарын шешіп береді. Сол қарапайымдылығына, өте мынандай білгірлігіне өте қызығамын. Жанна заң саласында жүрген отбасындағы жалғыз адам емес. Оның әпкесі Аида Усинада хат саласында талай жыл жұмыс жасапты. Ал апалы сіңілілердің бұл салаға сіңіп кетуіне аналарының зор үлесі тиген. Назгүл Дүйсенбаева бар ғұмырын ахат қызметіне арнап, қыздарын да осы салаға баулып өсіріпті. Анадан қалған тағылым ұрпағына жұққан. Ахат саласы біздің маңдайымызға жазылып қойған мансап сияқты. Өйткені мен экономика, сіңілім технологиялық білім алған. Сондықтан бұл мамандықты бастан мақсат етпедік. Бұл біздің күнделікті өмірде көріп жүрген әдет секілді болатын. Себебі анамыз да бар өмірін осы салаға арнады. Біз анамызға түрлі құжаттарды толтыруға көмектесетінбіз. Ол кісі де бізді бұл саланың қыр-сырына баулыды. Қазір ана жолын кейіпкерлердің балалары да жалғастыруға бел буыпты. Ал апалы сіңілілер өмірлік тәжірибесін келер ұрпаққа үйретуге әркез дайын. Назкен Байтілес, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.